Қазақстан халқы. Қазіргі ораза айы қабыл болсын, оразада тілеген тілектеріміздің барлығы қабыл болсын, ниеттеріміздің барлығы орындала берсін. Бүгінгі келе жатырған 1 мамыр мерекесі құтты болсын. Барлықтарыңызға мерекелеріңіз құтты болсын деймін. Сіздердің алдарыңызда өнер көрсеткелі отырған, бүгінгі мерекеге сай мерекелік концерт бергелі отырған жетесіздер ансамблі, Шашу ансамблі. Сіздердің тыңдағандарыңыз Құрманғазының күйі «Балбырауын». Келесі тыңдайтындарыңыз халық күйі «Сарыөзен». Біздің халықтық жетесіздер Шашу ансамблі халықтың күйлеріне, халық композиторларының күйлеріне, шетел шығармаларына бай, сондықтан қазір сіздердің тыңдайтындарыңыз қазақтың халық күйі «Қосалқа». Көңіл күйлеріңіз көтеріңкі болсын. Біздің жетесіздер ансамблі сіздерге осы аралықта, қанша концерттің уақытының аралығының барлығында сіздерге көтеріңкі көңіл күй сыйлайды. Қазіргі тыңдайтындарыңыз
Нұрғиса Тілендиев ағамыздың ата толғауы киіп. Біздің жетесіптер шаңырағында 21 бала тәрбиеленуде. Кішкентайларымыз қазір сабақтың уақыты, сабақ оқып жатыр. Қалғандарымыз бүгін сіздерге бүгін мерекелік концерт беріп жатырмыз. Мерекелеріңіз тағы да құтты болсын. Келесі тыңдайтындарыңыз жақында ғана 29 сәуір күні белгілі қайраткер, академик, біздің жерлесіміз Ахмет Шуағыновтың туған күні өтті 29 сәуір күні. Сол Ахмет Шуағыновтың тәжік биін қазір қарсы алыңыздар. Ансамблінің орындауында тәжік биі.
термеге бір уақыт әнге де кезек берейік. Біздің отбасымыз, үйдегі әкеміз, Асқар тауымыз Өмекеңнің орындауында, Өмірхан Жетесовтың орындауында, республикаға белгілі жыршы Өмірхан Жетесовтың орындауында бір терме тыңдайсыздар. Толғауда толғау сөздері бар деген әсем терме, Наурызбек жыраудың термесі. Бірінші мәлім мерекелеріңіз құтты болсын. Қабылдаңыздар. Толғайтын жырлар бізде бар, азамат түрлер тыңдаса, аз ойланып ескілер, шымырлатар төбеңде, торында жатқан жырлар бар, домбыра қолда қос жек, есіне жыршы бұлдалар, ер азамат елде бар, ел ішінде ерде бар, халықтаса қара құс, басына ұшып қонбай. Жиырым тұлпар бар, қастан болып жететін, асқандағы тұлпармен табасын құлдың төтесін, орталықта келгенде білген адам сөйлесін, құмар болдым жасымнан, жырменен толғау көлеңге, топты көрсем тұрмадым, болмадау қарап тұрғаным, толғауды толғау сөз айтпай, басмай қойдым құмарым, жаста болсам көзденім шаның биік, шынарым ай мынау қарашып жатқан көлденең, ай мынау қарашып жатқан көлденең, шөгітті жалқып көлбеген бұрынғы ата бабалар үстінен көшкен елменен, тау жігіттер керменен басында үкі бұлғақтап, киімше мақтал сырмақтап, қазақтан өткен серлер алшаңдаған керменен, бұл қарашыңның басында атаңның салған қонысы, күнәсі түгәсті басқан басылмайтын толысы, аққан бұлақ сай салаң, шытырман тоғай айналаң, шұбырып келіп жататын бауырың жайлау кең алаң, мендей сені шырғалат, бауырында өскен қаймалаң, гүл қонған қыз-қыздай, ендеше салам бай балам, жайлауыңды көргенде жадыраймын жайданам, кей уақыт қарап отырып, осының бәрін қойғалам, көзге ыстық көрінген атаңның салған жайлауы, қайнады бұлақ қайнауы, шалғынға жонын көмелтеп, құлынды қазақ байлауы, балтатыған бағланың ерлі бетін шайнауы, ай елінде санау ерменен, құстыңда сәне көгірә, шалқып жатқан көлменен, аққу шары қалықтап, қонатын жерін зерлеген, арғымаға шабады, алынған ашы терменен, ағаларым бар шығар, көптен бері көрмеген, осындайда сайрап қал, сүйрікті өткір қызыл дырау жақ ішінде, сөйлеген Байған еліне жалынды сәлем деп жатыр Өмекең. Байған елінің құрметті азаматы. Енді жаңа айттым сіздерге, біздің Жетесовтер халықтық Шашу ансамблінде шетел шығармалары да бар деп, қазір біздің балаларымыздың, біздің Шашу ансамблінің орындауында шетел шығармасы Палладені қабыл алыңыздар. Жылдай асықпа, сөйлеп бастап.
қырғыздың халық әні жылқышыға дайындалып отырыңыздар. Тағы да Ақтөбе жұртын, Қазақстан халқын 1 май мерекесі, бірлік мерекесімен құттықтаймыз жетесіптер жанұялық ансамблінің атынан. Егер де бізді қарап отырған біздің керемет Қазақстандағы таныстарымыз болса, біздің жолдастарымыз бар, Қабылбаев Мұрат деген Астанада тұратын, Көкшетау қаласында тұратын, сол Шымкентте Алғар деген досымыз бар. Біздерге көмек қол ұшын созып, демеушілік жасап, осы балаларымызға керемет сыйлықтарды сыйға тартып жүрген достарымыздың барлығына осы 1 май бірлік мерекесімен құттықтаймыз. Оралда Альберт деген досымыз бар. Жалпы біздің достарымыз көп, Қазақстан халқында демеушілік жасап жүрген, біздерге деген өте сезімі, ықыласы мықты, ниеттері мықты біздің достарымыздың барлығына бізден жетесіптер ансамблінен сәлем. Мерекелеріңіз құтты болсын. Біздің ұжымдастарымызға, ОЦНТ жаңағы әріптестеріміздің барлығына біздің жетесіптер ансамблінен сәлем. Мерекелеріңіз құтты болсын. Сосын Алматыда тұратын біздің ініміз бар, керемет, жақында біздің үйімізде қонақта болып кетті, Ринат Зайытов деген ініміз бар. Балаларымызға спорт жабдықтарымыз сыйлады бізге ақын жігіт. Сол ақын жігітке, Ринат бауырымызға да көптен көп сәлем, бізді қолдап жүреді. Бізге деген ниеті түзу. Кәмшат Жолдыбаева қызымыз бар, өнер жұлдызы. Ол кісі жақында біздерге онлайн сабағының уақытында біздерге сотовый телефон, компьютерлер жетпей жатырған кезде бізге 2 сотовый телефон, 1 ноутбук сыйлады Кәмшат Жолдыбаева. Сондай өнер жұлдыздарының барлығына біздің жетесіптер ансамблінен сәлем. Аман болыңыздар, сау болыңыздар, осындай мерекеден мерекеге жете беріңіздер. Ораза ұстап жүрген болсаңыздар, оразаларыңыз қабыл болсын. Келесі тыңдайтындарыңыз қырғыздың халық әні, халық күйі, жылқышы.
Келесі тыңдайтындарыңыз көңілді арбакеш деген күй. Енді арбакешті қазақта өздеріңіз білесіздер, арба айдайтын көңілді арбакеш болған болу керек. Қазақтар енді неше түрлі қазақтың халық әнін, халық күйлерін көп қой, енді қазір орындап жатқан көпшілігі қазақтың халық күйлері, халық әндері. Сондықтан біздің байырғы жұрт қазақтарымызда көптеген күйлер, әндер осы жаңағы халықтан шыққан. Сондықтан тағы да көңілді арбакеш деген біздің қазақ халқының бір күйін тыңдап жүріңіздер. Сасырнайда орындайтын Жетесова Жұлдыз-ай. Енді Жарқынай қызымызға кезек берейік. Біздің Жарқынай Жетесова деген кішкентай 8 жасар қызымыз бар. Қарақат мектеп студиясында, Қарақат апайының студиясында дәріс алып жүр. Қазір көптеген жетіген аспабында көптеген шығармалары бар шығарған. Сол шығармаларының бірі қазақтың халық күйі Кербез керік. Енді ансамблінің орындауында қазақтың халық композиторы біздің байырғы өзіміздің Құрманғазы атамыздың күйі, Құрманғазының күйі Адай. Қабыл алыңыздар.
адайды ойнағанда біздің жігіттеріміздің де делебесі қозып, көңілдері көтеріліп кетеді. Сондықтан біздің бұл құрманғазы атамыздың адай күйі. Енді келесі біздің Жарқына екеуміздің орындауымызда қазақтың халық әні «Бір келіншек». Жеткен аспабында шебер ойнайтын біздің Жарқынай қызымызға өнерде өрісі кеңейіп, осы ағалары мен апалары сияқты керемет деңгейге жетсін деген тілек білдіреміз. Біздер ата-анасы, сіздер Қазақстан халқына қарап отырған болсаңыздар, біздің балдарымыз осындай өнерлерін сондай шыңдап жүрген біздің балаларымыз, Қазанғап мектебі осы балаларымызды жаңағы дәріс беріп, Қазанғап мектебінің мұғалімдері керемет осындай деңгейге жеткізіп, балаларымызды ұштаған осы Ақтөбе қаласындағы Қазанғап өнер мектебі, сол Қазанғап өнер мектебіне де алғысымыз шексіз. Шынын айтсақ, сол Қазанғап мектебінен бастау алған балалар осы бізге осындай Қазақстан халқына осындай өнерді, қазақтың өнерін жеткізіп, шыңдандырып жүрген біздің балаларымыз Қазанғап мектебінің арқасында деп ойлаймыз. Сіздерге көптен көп рахмет. Біз Өмекен екеуміз сіздерге ризамыз, дән ризамыз. Әрдайым айтып отырғанымыз сіздердің арқаларыңыз деп. Қарақат мектебіне де, Қарақат мектеп студиясына да, сол жерде Балымгүл деген, сол жерде Балагүл деген Байғайындықтың қазақтың қызы бар, керемет. Сол қыздың арқасында біздің Қарақат мектебінде біздің Жарқынайымыз жаңағы ақысыз дәріс алып жатыр. Ол Қарақат мектеп студиясына да өте ризашылық сезімдеміз. Осы бүгінгі мерекені пайдаланып, бүгінгі онлайн концертті пайдаланып, сіздерге достарымыз, осы беріп жатырған, дәріс беріп жатырған мектебіміз, сіздерге алғысымыз шексіз. Сондықтан ол кісілердің шаңырағына, шаттығына, қазіргі ораза ұстап жатырған оразалары қабыл болсын деген ниет тілек білдіреміз. Біздің де үйімізде шаңырағымызда 7 адам болып ораза ұстап жатырмыз. Өмекен, мен, сосын Күндізай, Жұлдызай,
Төлеген, Бейбарыс, Баян, Ақбота деген қыздарымыз барлығымыз ораза ұстап жатырмыз. Мен де балаларыма, осы отырған шаңырақтағы балаларыма барлығына жарияма ораза қабыл болсын, ниет тілектерімнің бәрі орындалсын деп тілек білдіремін. Әрі қарай концертімізді жалғастырамыз. Келесі тыңдайтындарыңыз Абылайхан. Абылайханның күйі дейді. Жақында осы күйді Маратқызының арқасында осындай шығарып балаларымызға үйретіп, қазір осы шаңды жорық деген күйді біздің репертуарымызға енген. Сол күйді қабылдаңыздар. Қазіргі таңда біздің ансамбльге сабақ беріп жүрген керемет өнертанушы, өнердің сондай шаңырау шегіне шығып, жас болса да сондай керемет өнерді меңгерген біздің Серік Закария деген ініміз бар. Осы ансамбльді қазір кейінгі кезде осы ансамбльге сабақ беріп жүр. Сол Серік Закарияның арқасында да көптеген жаңағы сабақтар алдық. Жақсы, өте керемет сабақтар алдық. Мадина Маратованың арқасында да көптеген сабақтар алдық. Жандира Жайшылықовна біздің бірінші бастаған сол Жандира Жайшылықовнаның арқасында да көптеген сабақтар алдық. Мәншік, Тельман Ермағанбетов ағамыз да біздерге керемет сабақтар беріп, осы балаларды шыңдаған, осы балаларды өнерге жетектеген, қаншама конкурстарды, байқаулардың бәрін алдын бермей келе жатқан біздің балаларымыз. Осы Мәншік, Жандира Жайшылықовна, Тельман ағамыз, Мадина Маратовна, осы Серік Закариялардың арқасында осы балаларымыз керемет өнер иесі болып келе жатыр. Кейіннен осы Бақытжан деген музыка колледжінде сабақ беретін мұғаліміміз де қосылып жатыр. Осы балаларға барлық жан-жақтан Аллах тағала ораза айында сауабын тигізсін. Сауапты істер көп жасап жатырған біздің жігіттердің қол ұшын көмек беріп жатырғандары, азық-түлікпен көмектесіп жатырғандары көп біздің қазақ халқының балаларының, жігіттерінің. Сондықтан осы біздің қайырымды жігіттерімізге, қайырымды сіңілдеріміздің барлығына рахметімізді айтамыз. Соның ішінде осы жақта жаңағы профсоюзды басқарып отырған, облыстық профсоюзды басқарып отырған біздің Назира Сәрсенбаевна да бізге оң жағымыздан келіп, азық-түлігімізді, балаларға деген көптеген көмектерімізді жеткізіп отырады, жан-жаққа хабар салып отырады. Бізге көмектерін тигізіп жүрген осы Назира Сәрсенбаевна апайымызға да көптен көп рахметімізді айтып, оразасы қабыл болсын, балаларымызды көрсін деген тілек білдіреміз. Айта берсек көп, Өмірхан қайта маған жаңағы ананы айт деп қосып жатыр. КНБ-ның жігіттері де көп көмек береді. КНБ-дан былтыр Марат деген ініміз басқа жаққа басшылық етіп деп қалды. Келіп, анда-санда келіп біздің балаларымызбен футбол ойнап кететін, басшылыққа қарамайды, басшымын демейді, келіп аулада өзінің қойып кеткен баратары бар, сонымен балалармен футбол ойнайтын, сөйткен біздің азамат, ер азамат дегенмен атқа лайықты азаматтар көп. Солардың барлығына Нұрлыбек інімізге де, Нұрлыбек деген ініміз бар, сол інімізге де, осы Ақтөбе мешітіне де жаңағы Төлеби ағамызға да Нұрғасыр мешітінің Төлеби інімізге де, мына балалардың ағасы, осы Төлеби інімізге де көптен көп рахметімізді айтамыз. Көп түкірсе көл деген, біз Өмірхан екеуміз енді жаңағы бұл балаларға ата-ана болып, бауырымызға басып, бүткіл тәрбиені беріп, тәрбиелік мәнісін жоғары алып, балалардың Қазақстанның болашағын дұрыс тәрбиелеп жатырмыз. Сондықтан өнермен дәріс беріп деген сияқты тек қана бауырға басып емес, өнерді де осы балалар бізден бастау алып үйреніп жатыр. Біздер жол сілтеп отырмыз. Осыларды ақ жолға апарып, ақ жолға салып отырған біз осы Өмірхан екеуміз. Сондықтан денсаулығына қараймыз деген сияқты. Сондықтан енді осы Қазақстанның болашағы біздің үйде 21 тәрбиеленіп жатыр, 21 бала. Енді осындай демеушілік жасаған біздің інілерімізге де, ағаларымызға да, апаларымызға да, жалпы Қазақстан халқының барлығына рахметімізді айтамыз. Келесі ансамбльдің орындауында жаңа айттым, Абылайханның күйі шаңды жорық. Осы шаңды жорық сияқты жорытып жүре беріңіздер, еліміздің азаматтары.
халық әні әттең тонның келтесі-ай. Орындайтын балалардың мамасы мен Амангүл Ешпанова. Балалықты біз тастап, қосылайық еркем-ай. Сенен естеп маған теңдес, сен көнгенмен әкем көнгес, әттең тонның келтесі-ай, әттең тонның келтесі-ай. Отырарсың бал ойнатып, отырарсың шай қайнатып, әттең тонның келтесі-ай, әттең тонның келтесі-ай. Сүйте-сүйте ақ жүзін әжім басар еркем-ай. Ине жіпті көз көрмей, әрбір жетері еркем-ай. Сенен еспе маған теңдес, сен көнгенмен әкем көнбес, әттең тонның келтесі-ай, әттең тонның келтесі-ай. Сенен еспе маған теңдес, сен көнгенмен әкем көнбес, әттең тонның келтесі-ай, әттең тонның келтесі-ай. Ақ боз үйдің түндігін сол күні қоштасарсың еркем-ай. Сенен еспе маған теңдес, сен көнгенмен әкем көнбес, әттең тонның келтесі-ай, әттең тонның келтесі-ай. Тұрарсың шай қайнатып, әлдилерсің бал ойнатып, қосылайық еркем-ай, қосылайық еркем-ай. Омекең айтып деп жатыр, ораза ұстап жүргеніңді кішкене даусым жетіңкіремей жатса кесіріші деп айтып жатыр. Сондықтан шынымен де бір күнгі бір сағаттық концертте бола ауыра жолдың қажеті жоқ деп ойлап аузымды ашқан жоқ едім. Оразаларыңыз қабыл болсын, барлықтарыңыздың оразаларыңыз қабыл болсын. Келесі тыңдайтындарыңыз Астанадағы қазақтың мықты жігіттерінің бірі Тоғжан Жақин. Сол Тоғжан Жақиннің Алтай деген шығармасын біздің Тельман Ермағамбетов ағамыз осы балаларға керемет қылып үйретіп еді. Тельман ағамызға да осы ораза айында сіздің оразаңыз қабыл болсын, шаңырағыңызға шаттық тілейміз. Сіздің берген дәрісіңізге көптен көп рахмет айтамыз балаларымыздың атынан. Қазір сіздің Тельман ағамыздың үйреткен күйі бабалар мекені Алтай, Тоғжан Жақин.
Біздің балаларымызды көріп отырсыздар, неше түрлі аспапта ойнайды. Қазақтың халық аспаптары, домбыра аспабы, шертер аспабы, жетіген, қылқобыз, плима қобыз, саз сырнай, сосын шіңкілдек, ұрмал аспаптардың барлығында ойнайды. Жетігенде отыр не жарқынай қызымыз. Сол біздің үйімізде жаңағы қылқобызда ойнайтын 4 қызымыз бар. 4-еуі де қылқобызда шебер ойнайды. Қазанғапта біздің Карагулова кім еді апай еді? Меруерт апай. Қазанғапта Меруерт Карагулова апай. Сосын аяулым апайларда дәріс береді. Сол осы балалардың ішінде Жұлдызай қызымыз қазақтың қылқобыз деген аспабында шебер ойнайды. Қазіргі тыңдайтындарыңыз Жұлдызай Жетесованың орындауында Қорқыт атанікі ма? Қорқыт атамыздың Сарын деген күй екен. Қабылдаңыздар. Келіпті ма? Енді Шашу деген күйіміз бар енді? Шашу деген күйіміз Закарияның бізге таққан құмары сияқты десейші. Серік Закарияның күйі Шашуды қабылдаңыздар. Әттең тонның келтесай деп жаңа мен өлең айтып едім, шынымен де әттең тонның келтесай уақыт қалған екен. Сіздермен құрметті көрермен, құрметті Ақтөбе жұртшылығы, Қазақстан жұртшылығы, сіздермен бүгін мерекелік концертімізді аяқтаймыз. Қош, сау болыңыздар. 3 минут қалды ғой, орындап біздер.